Şığarmaçılık deyken analiz. Boyev tek kına bir nesini keltirip salu ilminan da netu emes, ol öz oyumdu bildiru. Kazik köpte tüsüngen siyaktımın əli en jaqsı sürettörüm əli alda dep oylayım. Камил Муллашевтың шеберханасында қазір мыңға жуық картина бар. Басқа туындылары шет елдердегі көрмелерге қойылған. Сурет салмасам мен өмірімдің мағынасын бекер өткен сияқты болып тұрады күндер. Көңілім ауламаған жұмыстар сонша уақыт істесең де бояп тастайым, елі бұзып тастайым. Көңілім ауламаған сурет мен үшін түкке тұрмайды. Атамыз қандай адам? Оны айтпай-ақ қойыншы. Великий адам. Жұмыс істеймін десе, ол ойламайды, қарамайды, не сағатына қарамайды, не тамағына қарамайды, істей береді. Осы бәрі өміріміз, екеуміздің өмірі қазір осы немінен менің өнерімен байланысты болып тұр. Сол кісі болмаса мен сурет сала алмайтын едім, салудың да мақсаты жоқ өтімнен. Алға ұшу керек деген мақсатпен салынған сурет. Вот сондай, бұл ұжымына жарты жылдан бері салып келем. Бұл оңай емес, бұның артында талай өзгерістер болды. Жастарға да тілейтінім сол, мақсаттарыңа жету үшін ол оңай ғана емес, ол бүттен күшімен еңбекпен, талпыныспен сонымен ұмтылу керек. Менің ең алғашқы ұстазым кескіндеме сабағында және композиция сабағында маған Камил Муллашев өз барлық білгеніңді маған үйретіп, түсіндіріп, менімше өте жақсы мұғалім және суретші мықты. Менің әкем өзімді салған апайыңыз. Таныдық. Мен немере ешкен. Мынаның бәрін мен жуам. Кисточкалардың бәрін. Мына жерде мусордарын мен тазалайым. Жұмысқа дегенде оның мінезі қатты болып кетеді. Ол, если немесін бір нәрсені істейім десе, ол уже до конца доводит. Бір жолмен бір тілекпен өмірім өтіп жатыр. Сол үшін мен өзімді бақытты дейм. Мен мақсатым мен мына бірталай жұмыстарым көп. Сол жұмыстарымды осы Астанада бір музей сияқты болып қалдырғым келеді.